Жедел ақпарат. Ассалаумағалейкум, құрметті көрермендер! Ең соңғы жаңалықтар алғашқылардың қатарынан білгіңіз келсе, лайк және подписаться таңбаларын басып, біздің арнамызға жазылуды ұмытпаңыз. Отандық журналист Мақпал Жүнісова қызымен бірге екенін мәлімдеді. Мақпал Жүнісова қызы Мерей анасымен бірге түсірген видео жазбадан кейін желідегі жұрттың бәрі бұл тақырыптағы талқылау тоқтамауда. Әнші бұл видеоны өнер қауымындағы достарына және де жақындарына бұл туралы желіде жарияламауды сұранады. Отандық журналист және радиошысы Гүлмира Нәлібай осыны әлеуметтік желідегі парақшасында дәл қазір Мақпал Жүнісова мен қызы бірге екенін айтты. Айналайын қазағым, ән еркесі Мақпал Жүнісоваға қатысты еш жаман ойлаудың қажеті жоқ. Ән еркесі Мақпал қартайып шаршаған шығар. Мақпал Жүнісова апайымызды түсініп, жан дүниесінен бөлек мүмкіндігінше қолдауға тырысайық. Мерей қасында, ешқайда кетпейді ол, тоқтатыңыздар, деп жазды желіде журналист Гүлмира Нәлібай. Бұны көрген оқырман бұған қуанышты екенін білдіріп, қуана пікір қалдырды. Бұл бәлкім шындық шығар, бірақ қазақтың ерке әнші қызы Мақпал Жүнісова үбірлі-шүбірлі болсын. Бізді бақылауды жалғастырыңыз.